Армысыздар қадірлі көрермен. Эфирде Күміс көмей бағдарламасы. Бүгінгі хабар жыр алыбы Жамбыл Жабаевқа арналады. Жамбыл атамыз бала кезінде «Батаңды маған бер әке, тіліме менің ер әке, жапаның ұлы ақын боп, жақсы іспетті дер әке» деп әкесінен бата сұрапты. Бата қабыл болып, жапаның баласы ақын болды. Бұл Жамбыл Жабаевтың туғанына 175 жыл. Той құтты болсын ағайын. Бүгінгі хабарымыз «Жамбыл менің жай атым, халық менің шын атым» деп жырлап өткен ақын Жамбыл Жабаевтың шығармашылығына арналады. Sözünde, jaksı görse özünde tartım ba Jambıl tartım ba bulbul dayın sayrayın jigerimde kayrayın sevlimde yelge tüsürüp aspandağa aydayın tas burşaqtay aşırıp ekmini güçtü söz dayın jinalıp halıq durganda tıngdauğa köngül burganda sözler yazım qozğayın qızıl tilim bir kilme şer qumardan şığayın qumarmın jasan şergenge neden qorqıp buğayın şerimde aytsam marıldıp düzeler tasıp şırayım iştegi ört çalındı şasırıp kimden tığayın künden günge güşeyse aqtarmay qalay şıdayın tıngdasın halkım qulaqsap biraz söylep köreyin halıqtan ayap qaytayın Allah'nın bergen kömeyi Жамбылақын гүлетті, іштегі шер толғанып, күй артынан күй жетті. Осы өлеңге жамбылды, көкірегі таңғылды, өмір шіркін үйретті. Жамбыл отыр жырлаған, елге сөзін арнаған, шырда кетті төгіліп, тасыған судай арнадан. Жамбылдың жағы талмаған, жері жоқ жамбыл бармаған, жүйрік тарлан секілді жүгірістен танбаған, таудан ұшқан қырандай, қонар жерін таңдаған. Денесі қызып алғанда алдына жан салмаған қызып Жамбыл шапқанда қызып Жамбыл шапқандай кімдер жолды ай қалмаған ай ей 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 Бағдарламамызға Жамбыл атамыздың шөберелері Бекмұрат Жамбылов, Бұлан Жамбылов және шөпшегі кішкентай Нұр Дәулет келіп отыр. Қош келдіңіздер. Бекмұрат аға, бабаңыздың жыр әлеміне қай кезеңнен терең бойладыңыз? 8 жасымнан бастап Жамбыл атамның жырларын, өлеңдерін, термелерін жаттай бастадым. Жаңағы әкеміз Әлімқұл 50 жыл сол өнер жағында қызмет етті, мәдениет саласына қызмет етті. Үйге ақындар келеді, жыраулар келеді, күйшілер келеді, көп өнер адам келеді, солар тыңдатқызды. Сөйтіп маған ақын Жамбыл атамыздың өлеңдерін жаттата бастады. Сол алғашқы бір шыққандарымның бірі мынау Алматы ғылым академиясында фольклорист ғалым Мардан Байділдаев деген атамыз болған. Сол кісі осы мына Жәкеңнің шөбересін алып шығайық деп біздің мына ауданда үлкен айтыс өтті. Сол айтысқа барып мен бірінші рет өлең айттым. Сөйдім көп ұзамай бір аптадан кейін мынау осы Алматыда Мұхтар әуезов атындағы институтта атақты академик Әлкей Марғұлан Жамбыл атамыз туралы Мұхтар әуезов атамыз туралы үлкен естелік айтты. Сол кезде мен кішкентаймын, сол 9-10-дамын. Сол кісінің алдында өлең айтып, ол кісінің бір батасын алып, сол күні мәдениет және тұрмыс деген журнал болған. Сол журналдың жаңағы редакторлары шақырып сөйтіп, ақын сол өнерге қадам басып, әкеміз енді Жамбыл атамыз қайтыс болғанда 20-дағыдай жігіт болған ғой, 19-20-да. Сол Жамбылдың бүкіл мақамдарын үйренген ғой. Соны маған біразын үйретті сол мақамдарды. Сөйтіп Жамбыл атамыздың ақын жырларын, термелерін айтып,
Okçuların küyü de var koy. İyi. Yeah. Yeah, küyleri var. Sütüp biz sol 80 yıllardan bastap sol 9-10'casından önürge kadam basıp akın akın sakınlığa çıkıp ölen ayta bastadık buna. Siz enmen kosa küyü de şertesiz koy. Küyü de şertem. Jamlatan jır termilerin aytan. Осы жерден әңгімемізді үзе тұрып, Жазгүл Таңылбаеваның орындауындағы Жамбыл атамыздың 25 әніне құлақ түрелік. Bulan özünüz de Jambıl babamızdın şöberesisiz. Halktın burasını jinaqtap bergen Jambıl babamızdın kazırgı tağda kançalıqtı biz jır termelerin igerdik de oylaysız. Jambıl atamız 1936 yılı Kazak önerpazların Mäskeu'de ötken Kazak mendenetinin 10 gündügüne bastap bardı koy. Endi özü onun altında tüs körüp sol tüsünen köyin bolğan jağday koy. Содан кейін барып, ол кісіге Совет өкіметі мән беріп, ол кісінің атақ дәрежесі Кеңес одағының деңгейінде тарап, содан кейін барып, ол кісіге хатшы белгіленіп, әдеби хатшы өлеңдері жазыла бастады. Ал енді Жамбыл атамыз өз айтпақшы, ойымен қыры тарылып жетісудың 10 жасынан жайылды Жамбыл даңқым дейді. Ол кісінің өлең айтқаны кеше ғана емес қой. Onun altında, o 36 yılı Jambıl atamız 90'dı, 90'a jakındağın kezi. Şimdi onun altındağı ölengderi yok. Onu hiç kim jazıp alğan yok. Sol köyinde joğalıp kaldı. Sol köyinde yok. O kısının jazılıp, bizge jazılıp, bizge jetip bugün Uşan Teniz jağı jır bolıp, kitap bolıp şığıp atkan ölengder tek 90 jasından keyin ölengderi. Sonun özün biz toluk, şimdi igerdik dep aytu дұрыс болмас. Бірақ енді сол 36 жылдан кейінгі өлеңдері
толык дерлик энди китеп болуп жыйнакталып чыгып жатыр. Менин анам 2001 жылы өмүрдөн өткөн зерттеуші филолог ғалым Алма Қыраубаева да осы Жамбыл атамызға біраз еңбек сіңірді. Енді келіні боп келеді ғой. Сондықтан ол кісі мынау ауылдың ақсақалдарын шақырып 85 жылдары мен есімде Жамбыл атамыздың кенже ұлы Тезекбай атамыз бар, басқа да ауылдың ақсақалдары бар, кезек-кезек үйге шақырып сол кісілерге домбыра шеткізіп өлең айтқызып Жамбыл атамыздың әуендерін жинақтады. Сөйтіп өлеңдерін сол әуендеріне салып Жамбыл әуендері деген кітапша шығарған болатын. Бабамыздың шөбересі Бекмұрат Жамбыловтың орындауында туған елім жырынан үзіндіні қабыл алыңыздар. Аға, өзіңізді сахна төріне шақырамыз. Қазақ қазақ болғанлы құрдық қой талай хандарды, өткіздік қой біз бастан азап қауыр заңдарды. Қоқан билеп бір кезде өрісті гүл маңдалды, үсті гүгін құтырып қой жеткен жас қыздалды. Ақын болдым он үште алатын қостай тарандым, алдартыма қарандым, чарықтадым әр жерде келгенінше чаманың. Жауап бергім келмейді, несе қайда барасың, байқадым біраз аралап шапырашты екей баласын. Ақынды қонбай тұрғанда жалтақтап Жамбыл тұратын, ұлық пенен түрінің ұрлағандай танасын. Шарласын Жамбыл шарықтап, байқасын үні шамасын, ағайын елдің ішінен сөздік байтын кісіден. Таппады Жамбыл бағасын, жасымадым үрлөдім, домбырамдай сермедім, ақындармен таласып күйреккенен жанасып. Жалған ақын кез болса жасқантып жол бермедім, тасқындадай өлеңім тамырды шалқып үнерім. Толтыруға ұмтылдым өлеңнің олқы кемерін, садақтайын сайланып сөз өткірін ойланып, ататын оқтай безендім жер сөзден тауып табысты. Жібермедім намысты арқасында жер сөздің, жақын еттім алысты. Жас Жамбыл ел мені таныстай. Жыр сүлейі Сүйінбай бабамыз Жамбылға көмекейің емес, жүрегің сөйлейтін болсын, шындықты айт, әділдікті жырла деп батасын берген екен. Сүйінбай бабамыздың жанында жүріп талай жырды көңіліне тоқиды. Солардың бірі Сұраншы батыр дастаны. Бұл жырды алғаш орындаған да Сүйінбай бабамыз. Жамбыл атамыз осы жырды дамытып жеткізген. Дастаннан үзіндіні Жұлдыз Ысқақтың орындауында қабыл алыңыздар. Ақ семсердей чарқылдап шағылысқан күн шалып, терең теңіз тұмбасы тұмбада жатқан нұртасы, жаратқан Жамбыл жырдалып жырмада жырға жел беріп, аударған жырмен сел болып кесегімен қопарып, таусылмастай екен болып үздіксіз болған он күн той. Таңдағанда ел болып ақ бидай терген тауықтай, жырым жұртқа жем болып Алатаудың аясы, балауса жырғай саясы, шыңында жырым жаңғырып ақын Жамбылмен болып өскен өмірім кең болы. Ал өзен деген ат болмас,
At çaldırılık su atbay kalın degen at bolmaz. Aytkanı turmay şırraktay enşe degen at bolmaz. Evezi köngül jub atbay ahın degen at bolmaz. Kandırmay meyir su attay çırı bulmay bulaktay. Ala taudan arındap akkan suday kulatbay. Ala bırtkan köngülde katığın tavıp suratbay. Dosun bolsa küldürüp süysündürüp jub atbay. Kasın bolsa büldürüp donbıran beren şırın oq del тигизип сулатпай домбырасы шыңкылдап жагына сөйлеп күңкүлдеп айтканда өлең өлеңбе бахылдаган лақтай ахындардын ахыны айдын көлдөй ахыллы осылай дөшүт сүйүнбай калганда жырды унатпай. Kalamsız boy kozgağan dombırra Dapterge tap kağazsız söz kozgağan dombırra Jambıl jambıl bolganda dombırra menin jazuwı Çırlanıp edi osı jır Çırlamayın desem de El tilegi koymadı Taudan kulap targıldas Tarıgıp şıgıp közden jas El batırın oyladı Kalasan balam jogarı Köterilip kabağın Muzduluğa karsavut Ala taudın alabın Terbetilgen karağay Kök maysa Tamağın, çubar is bozusan, bete gelip balağın Ala taudın atı köp sozulup jatkan karlı jal teriskeyi ulu jüz Küngöyünde kırgız var, tolıp jatkan şoğısı Şoğısının atı var, kozu bas korday jayası Suvoq töbe degeres, kuzun nağaş kök töbe Kargalının biyegi, şubar attın mürü var Kasqa asu üç qoñır, kızıl küngöy ekinar Karagaylı kurtu bas, talgarday biyek şoğı var Esk türgen akşelik, karkara var, ası var Şıngdardın şıngı han tengri, taulardın büyük bası var Jeti sudun jelini degende tauen osılar ayı Soqqan dawulday sawuldap quygan jawunday jırdı jambul qozgasın batırlar jırı bayağı sol batırlar jırbası üzülmi yaqqan jılğası bay töbenin bulağı el tarıq say ejelden batır tüsür esinne batır barganda tüyindes qalganda edau şeşelle arıstan tuğan suranşı qonısı joq qolğısqa jajaylawı üç qoñır qıs köşedi arısqa öz äkesi qaşkedi arğatası qarasay bir jaqını sawırıq jawdı görse şaladay toqım quğan batırlıq üzülmi yaqqan saladay Келип берип кет хатын оқып орманхан батыр туған сұраншы ақ тұяққа ер салды сауыт киіп сайланып арғайсапты найзалып қорам сағым байланып қырғыздың қалың қолына жалғыз өзі барады менің жауым сенсің деп жекпе-жекке шақырып орманханға таянды иек қақты орманхан үш батыры қырғыздың бұхай байтұл би туған найзаларын кезеніп сұраншыға тап берді сатыр-сұтыр найзалар Bir-birine salıstı, aldı men gelgen bi tuğan Betim basa bükteldi, jaralanıp üç batır At şalına kabıstı, monu görüp han tobu At koyup beri şabıstı, aşkas kırday batırdı Ortasına alıstı, jaudun tobu cüzgüsü Ortasında birgüsü, tüs auğanca soğustı Kün töbeden ötkende, besindegi jetkende Jauğamağan suranşı, gözün kaptap kanaldı Tula boyun jaraldı, orman kanga ıntıldı Alıstan salgan nayzası, tu sırtına gip
deydi, sekiz gözdüm on edi. Kere karış şırtıldı, toptan şıgıp kan getti. Suranşıdan el getti, kamağın çoğdu körgen son. Berenge bilte tigizip, basıp basıp jiberdi. Batırdı kamap turgandar, sırt aynala jöneldi. Manaptardın köbeli, jaralı hanın öngörüp, kutulluğun jöngörüp. Orman khan qaytı yelenne, mayza tigen jerenne. Qağınıp ketip em qonbay ordasına kebüldi. Солып сұраншы қайтты тауына, ақырғы болып соғысы қан манаптай жауына. Ақыры келіп от өлді, ала тауда жерленді, атын түгел ел білді. Жаман күндер өткізген, жақсы күнге жеткізген, қан сасыған қаны жоқ, ашуға да зәрі жоқ. Балдай тәтті туысқан жеттім де тату таңым ауай. Жазушы Ғабит Мүсіреповтің бабамыз жайлы Жамбыл дүниеге екі туып келген адам. 9 айда ана құрсағынан туды, 90-ға келгенде заман құрсағынан туды деп айтқан сөзі бар екен. Бұлай болса, бұлан Жамбыл бабамыздың жырларында ел халқының өмірбаяны жатыр емес пе? Әрине, Жамбыл атамыз өзі айтқандай жаңағы, Жамбыл менің жаятым, халық менің шынатым деген ол бір жай сөз болған жоқ, ол кісі, ол кісінің ол қағидасы болды, өзінің өмірлік ұстанымы солай болды. Ол кісінің арқасында жаңағы әдеби қаншама мұралар бізге аман есен жетті, қаншама дастандар жетті. Мұхтар әуезов айтпақшы, ол кісі мысалы миллион жолды жатқа білді. Былайша айтқанда қазақ тілінің бір орфографиялық сөздігі сияқты болды ғой ол кісілерше. Жаңағы қаншама миллион жол деген, миллион ұйқас деген ол миллион сөз ғой енді, қазақтың сөзі. Мысалы сол Жамбыл атамыздың жырларын ұрпаққа жеткізу арқылы біз қаншама қазақтың сөзін жеткіземіз, яғни қазақтың тіліне де қызмет еткен боламыз сол арқылы. Сондықтан Жамбыл атамыз өзінің жалпы нені жырласа, мысалы өзінің жырларында қандай идея көтерген болса, Жамбыл атамыздың өмірлік ұстанымы да сол болған. Мысалы, қазір енді мысалы сөз бен істің арасы алшақтап кеткен заман ғой. Басқаша сөйлеп, басқаша қимылдайтын көзіміз көріп жүр. Көбіміз сондай болып кеткенбіз. Ол кісі өзінің сөзіне берік адам болған. Сөзі қандай, өзі сондай болған. Мысалы, елім халқым деп соғыстарға да қатысты. 16 жыл ұлт азаттық көтеріліске де қатысты. Бекболат Әшекеевтің жанынан табылып, Бекболат Батыр дар қасылды мысалы елдің алдында. Сол сияқты Қоқан хандығының езгісіне де қарсы күресті мысалы. Сондықтан ол кісі не идея көтерген болса, соған өзі сай болған кісі. Олай болса, өзіңізден бір ән сұрасақ бұлан. Жақсы, орындап берейін шама келгенше. Жамбыл атамыздың ұлы алғадай 41 жасында кетеді ғой соғысқа. Сөйтіп жаңа Украина даласында майданда қаза табады. Оны Совет өкіметі, жазушылар одағы бар, өкімет адамдары бар, бәрі көңілін сұрайды. Бірақ Жамбыл атамыз бүк түсіп жатып алған екен, кім келсе де орнынан тұрмай сөйлемейді. Сол кезде жаңағы Сәбит Мұқанов бар, басқа да қазақ зиялыларының өкілдері бар. Кенен атамызды алып барады екен. Сол кезде Кенен атамыз өлеңмен шәкірті ғой өзінің, өлеңмен жаңағы орнынан тұр деп тіл қатқан екен Жамбыл атамыз. Сонда Жамбыл атамыз орнына тұрып, ескі серігі домбырасын алып, алғадайды жоқтап айтып жатқан ән екен. Шығарған ән екен дейсіз ғой. Соны орындап берейін. Мархабат, өзіңізді сахна төріне шақырамыз. Алтынымды табам бұл Сарыарқадан сандалсам саңлағым дей табам бұл Қара теңіз кәрі
кәсбиден қарағымды табам бой. Темір өзекпен де жоқ, өлмейтін адам белде жоқ. Орынсыз деп өлімі, ондай ойлау менде жоқ. Көп жайлаған жабының жал құйрығы сұйылар, сол сияқты жамбылдың жоқарыңқы түрі бар. Көңілі бос кәрінің көкейлерің оғынар, көтермей жан жалының көзден жасы құйылар. Сарғая батқан таң бекен, сарыаяқ болған бар мекен. Сарғайып қана шақырсам, алға дайым келер күн бар мекен. Бозарып атқан таң бекен, бозаяқ болған бар мекен. Мінгенде атым кер мекен, кекілден аққан тер мекен. Қырға бір шығып шақырсам, тәтемнің даусы дермеген. Қаз келеді ауған қылдап, балақ жүні жалпылдап. Алға дайым келсе жарқылдап, мен шығар дедім ау аңқылдап. Қазы құрт пенен қара тау, тамам тауға ана тау. Дүниенің қызығы ол менен қызда болады. Жүзге жасым кебеді, мен өлгенім ебеді. Ақтаяққа сүйініп алғадай ау, сен жыласаң жөнеді. Қорқытпаймын бадайым, қорлығыңа жылаймын. Жүзге жасым келгендей, салып тұрсын уайым. Рахмет кененім, көңіл айтып келгенің. Енді орнымнан тұрайын, белімді бекем буайын. Алладан медет сұрайын. Жамбыл Жабаевтың бір шоқ арнау өлеңдері бар. Солардың ішіндегі Сарыбайға арнауы. Бұл өлеңін Жамбыл 19 жасында жазған екен. Сарыбай атақты болыс болған. Тарихта қоқандықтарды жеңіп, ерлік көрсеткеннен кейін ел басқарған дейді. Жамбыл Сарыбайға деген тілегін әдемі, ойлы өлеңмен білдірген екен. Ендеше сахнаға Гүлниза Жұмажанованы шақырамыз. Thank you.
жерде басы алыс қой аңғарғанға екі арасы. Жақсының өзі кіші қой биік бірдей ма екеуінің мәртебасы. Біреулер мал мен бәрін бөктіріп жүр айтқанда ақыл нұсқа жек көріп жүр. Жет алмайды аяғын нендей нәрсе арқандап жүр. Көңілі біреулердің бұлытта жүр, ұстауға ай мен күнді шуықтап жүр. Біреулер қара сөзді қамшы қылып, қуды мініп құланды құрықтап жүр. Осының қайтсын маған еп көресіз, әкетсем өзім таңдап өкпелерсіз. Сүйгенін секемнің ойласаң де. Жамбыл атамыз айтыс өнерін асқаралы биікке көтерген аса ірі айтыс ақыны. Жамбыл мен Айгүміс айтысы қыз бен жігіт айтысының үздік үлгісі. Олай болса, осы айтыстан үзінді тыңдалық. Айтқаным ба күндә қоймау күгәй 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 күнә қоймау Шамам бар мы? Жасшылық орындырар әгугай талай жарғы. Сен үшін жатсам тұрсам арманым көп қор болып кетеме деп шамандарға әгугай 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 әгугай. Şampol
қыз бен жігіт жүрмеген бірге ойнап әгугай бірге күліп арыны басылмаған албырт көңіл тағы да етіп отыр сізден үміт әгугай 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 сізден үміт Ске тосаң сырымды айттырмай ақ білер едің әгугай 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 түсіндерсің томпайған төсіңді өртең қырдау әгугай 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 өртең қырдау сөз сөйлемей сыйынбай деген Жамбыл атамыздың ақындарға арнауын тыңдайық.
келіпсін, тілдерінен бал тамған жақындарым келіпсін. Ертіс еділі десір бас қосқалау келіпсін, жүрген жері думандыр, сендер елге көріксін. Шаршы топта төгілгін, сөздеріңді сағындым, көзге жылы көрінгін, өздеріңді сағындым. Астананың елімен бір қуанған кәріңмін, алтын орда төрінен, алтын орда төрінен. Қолыңды алып көріскен сәлем осы, сәлем осы бұл Жамбылдың. Жаталмадым тұншығып, сендер келді дегенде, бұрақтырдым бір шыға бәден қағыл бөлінге. Мұндай дүбір жарыстау кім қозбайды намысқа, көтермеші боп келдім, көтермеші боп келдім. Ақындарым қарышты, жүйрік-жүйрік болар ма, шаршы төз көсермемей, қыран-қыран болар ма, тас қияға өрлемей, жорға-жорға болар ма, төрт аяғы тайпалмай, батыр-батыр болар ма, жауды да жеңіп қайтармай, ақын-ақын болар ма, арқа қызы бән салмай, жиылған көп қалайық, жиылған көп қалайық, сөзіне өйеп, тамсанбай айы. Жырғалай елің бар, елге лайық елің бар, төр толған түлікке бұланда байтақ жерің бар, көгір айлы белің бар, айдын шалқар көлің бар, жаз өрісі көк жайлап қыс қонысы соның бар, осыларды жырлайтын ақындарым жөнің бар, ауырынбай шашылбай, сендер өзен басындай, ағытыңдар өлеңді жазғыда нұрғы тасқындай, нартайгінен нұрлы бек майасар қуат жақсыбай өлең жырдау дүрілден, сөздеріңнің күшінен жау жүрегі түршіксін, жырларыңды естіген, жырларыңды естіген, дос құмардан оу бір шықсын айы. Жамбыл бабамыздың басты ерекшелігі өз өлеңдерін домбыраға қосып өзінің айтқанында. Шығармашылықтың көп қырлығы үшін бұл таптырмайтын қасиет, солай емес пе, Ержан аға? Ол кездің сал серілері, ол кездің ақындары тек өз шығармаларын өздері сүйемелдеп, өздері орындап, осы халыққа өзі жеткізуші, өзі таратушы болды ғой. Мысалы, Москвадан келді ма, жоқ, Шота Рүстевлидің тойынан келді ма, сол оқиғаларын халыққа жеткізуші, таратушы ретінде халықтарға, халықтың арасына мынау үгіт насихатты да өзінің өнерімен жүргізіп отырған. Олай болса, бүгін Жамбыл бабамыздың қандай шығармасын алып келдіңіз? Жамбыл атамның өзінің төл туындысы Күләшқа арнауын бүгінгі осы 175 жылдық торқалы тойына әдейі арнап әкеліп отырмын. Бұл да халықтың арасына кеңінен тараса екен. Ертең осы жастарымыз осы әнінде айтып жүрсе екен деп ойлаймын. Сахна төрі өзіңізде. Рахмет. Жүрерім екені кәрінің сөзі шақпай, ай үгей, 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 ай үгей. Сені тапқан анаңнан айналайын, айналайын, мүсініңге бір мені шоқ. Harga maktaya yugay, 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 yugay. Kau
koparıp şas buladık. Suday tastık, suday tastık, yendi bugünü kartayıp. Kırıdan astık ay ügey, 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 ügey ay. Battan günnünü tavda сәулесіндей, сәулесіндей, ұзан қырап кетепсің. Қайран жастығы үгей, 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 үгей. Енді маған қызды кемпір қайдау, кемпір қайда, шай жүргенім бұл күніде. Өзі байдай үгей, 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 ай үгей. Алма мойын аршыны тез, солуылар мен, солуылар мен, шолығысып жүріп үшем. Say the you gay, you gay, you gay, you gay, you gay, Бөлтірік шешен Жамбылдың қолын ұстап тұрып, атың Жамбыл болса, көкірегің даңғыл болады деген екен. Аузы дуалы Бөлтірік бабамыз болжағандай, Жамбыл Жабаев 20-шы ғасырдың Гомері атанды. Жыр даңғылы Жамбылға арнаған хабарымызды осымен аяқтаймыз. Шаңырағымыздан ән үзілмесін. Ой, елегайдай.